Қазақ қыздары çok güzel дейді. Ай, рахмет. 12-лер апа болып кеткен ба дейді. Апамыз ба, не? Әлі жап жас қызбыз, если что. Иә, қандай, а шын ғой, а жап. Сәлем, Бекболат, сәлем. Мен түрік кино көп көремін ғой, былай былай сөздерін не істеймін да, сол үшін ұнағанда андай емес, просто түсінемін да, и сөздері ұнайды. Жынғы түріктер қырта беретін, мәз болмаңдар дейді. Маған негізі түріктер ұнайды, түріктің жігіттері. Короче, еркекте салбырап, бұл жаман жұмбақ, бұл жаман ойнамас әр қыз. Білмеймін, түріктерге сенбей, алдап кетсін олар. Сәлем, Жанги, қалайсың? Олжас, өзің қалайсың? Түріктермен сөйлеспей, қарып қаласың дейді. Қазақпыз ғой дейді. Не үшін түрік сөйлеп жатрсың онда, Налика? Е, қазақ болса, не үшін түрік сөйлеп жатрсың? Неге түрікше күшті ойлайсың ба? Асың қабағың іскен, почкаң ауырды или не деп кетті мынау? Жауап бермедім ғой дейді. Мен былай көзімді бояп алғанмын ғой, сол үшін ісіп тұрған шығар, может, ісіп тұр ма? Көзім. Мадинакты құшақтағым келіп тұр дейді. Мадинак.